Сәлем достар, қайырлы күн баршаңызға. Бүгін бізде кішігірім ойын ойнатамын балдарға. Аяру біз қандай ойын екенін пока білмейді. білмейміз. Мен қазір оларға сюрприз ретінде айтамын. Біздің ойынымыздың жалпы атауын айтып қойдым. Қызыл, жасыл, сары. Қызыл, жасыл, сары атауы сондай. Ол жерге ойынға қатысады Үмітай, Аяру да, Каусар да қатысады. Каусар бізде қазір тапсырма беріп қойдым. Ол киімдерді жайып жүр. Соны жайып болғаннан кейін үйге келеді. Содан кейін барып біз бастайтын боламыз. Достар, бізбен бірге болыңыздар. Қызықты әрі жаңағындай сол нені ойынды сіздер де ары қарай жалғастырып видео түсірсеңіздер болады. Достар, баға беріп кетіңіздер, хорошо? Ол үшін баға беру үшін біздің тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз қазір. Каусарды күтейік. Каусарды бар ғой, қарап білік, интересно не істеп жатыр ана жақта деп айтып кеттік. Достар, біздер Каусардың қазір анаяқта тапсырма беріп қойғанбыз. Сол не істеп жатырғанын қарайық. Мен тапшықымды Каусар киіп кетті де. Маған тапшық шығармайсың ба? Онда мынаны мен кейін сен өзіңнің кроме тапшықымды кешеш. Жай, бала ұйықтап жатыр. Біздер қазір Каусардың жалпы киім жайып жатыр. Жалпы соны қалай жайып жатыр, соны барып тексеріп көрейік. Каусар, киім жайып жатсың ба? Біздер келдік. Каусар балалардың киімдерін жайып келдіп берген болатынмын. Міне, кішкене енді бірақ бүйтіп жазып жаю керек, мен айтқандағыдай. Кейде ұмытып кетеді. Аяру, көмектес. Осындай етіп жайып жазу керек. Енді арасында мынадай киімдеріміз мынадай шашылып жатады. Мына су ма? Қағып мен мынанда жайындар әдемі қылып. Ананы жай шеш енді, Аяру жай. Міне бізде Аяру мен Каусар. Каусар мен деген видео түсіріп жатырмын ғой ютубқа. Достарға сәлем деп айтпайсың ба? Каусар ұялып тұр. Бізде бүгін Ақтауда дала кішкене тұман болып тұр. Мынадай болып жаңбыр жауып тұр. Жаңбыр әлі жауып тұр ма? Біздер қазір Каусарға айтқан жоқпыз ғой жаңағыны. Қызыл, жасыл, сары дейміз. Ойын ойнайын деп жатырмыз. Қазір сені күтіп тұрқ. Қазір үйге барғасын көреміз. Кеттік, талақтал. Жүріп кеттік. Мынаң бір тайы жоқ па? Ладно, үйде шығар. Міне достар, мен қазір тапсырманы айтамын. Короче, былай болады, Аяру, Каусар. Мен қызыл, сосын жасыл, сосын сары дедім ба? Короче, сол үш түсте, мысалы қазір бірінші сары деймін. Сары деймін. Сол сары түстен киім киіп келуіңіз керек. Мен күтіп отырам осы жерде. Түсінікті ғой, сары. Бірінші түс сары. Давай кеттік. Уақыт кетті. Сары киім киіп келесіздер. Сары. Достар, қазір бірге көретін боламыз. Кім қандай киім киді. Және де баға беретін боламыз. Комментарийға жазып кетеміз. Мысалы, 1-ден 10-ға дейінгі бағаны беретін боламыз, достар. Қазір Аяру, Үмітай, Каусар үшеуі сары киім киіп келеді. Сол сары киімді қазір көреміз, және кімнің киімі әдемі. Аяру, бізде достар сіздердің киімдеріңізге не береді? Баға береді. Сардар, привет де, достар, сәлем де. Айт достар, сәлем де. Өте жамы.
сәлем дейді. Сардарлар енді пока кішкентай, кішкене өскесін, қатысады ойындарға, біздің ютубтарға. Кеттік достар, бірге күтеміз. Кімнің киімі әдемі болады екен? Бірінші біздер сары тапсырма берілді. Одан кейін жасыл деп айтайық. Содан кейін қызыл дейміз. Қазір бірге көріңіздер, кім қандай киім киіп келеді. Бізге де, маған да қызық болып тұр, шынымды айтсам. Мен өзім мына комнатта отырмын ғой, балалардың комнатасында. Олар анақта киініп жатыр. Қазір бірге көреміз. Бізбен бірге болыңыздар. Видеоның соңына дейін қараңыздар, достар. Не, достар, бізде Аяру мен Кәусар дайын екен. Шақырамыз. Үмітай қайда? Үмітай қызулап ауып Қатыспайды. Ладно, Үмітай бүгін видеоға демалады. Сардар отыра тұрш, қарайын киімдерін Аярудың. Қайсы бірінші көсет Аяру? Мен осы сары киімді кие салдым жаңағы. Және осындай Абдурахманның орамалын орап алдым. Және Үмітайдың киімін кие салдым. Менікі осындай мен үстіме табылмаған сары мишкалары бар дейсің ғой, да? Соны киіп алдым және осындай шортик кие салдым. Достар, сіздерге қайсы киім ұнады? Баға беріп кетсеңіз болады. Келесі тапсырма жасыл. Жоқ, жасыл тапсырманы беріп жатырмын. Олай болса жасыл киімдер киіп келеміз. Давай. Үмітай, сен неге қатыспадың? Қызы болғанда киім. Үмітай енді кішкене арасында сөйтетіңді. Келесі видеоларда активне болатын боламыз, бұйырса. Енді біздер қазір Аяру мен Кәусардың жасыл киімдерін тамашалайтын боламыз. Ал достар, біздің жасыл киімдеріміз де дайын болды. Кәусар, Аяру келе қойындар. Мәссаған. Так, Кәусардың образын көріп кетейік жақында. Мен осындай полотенце тағып алдым. Мынау, не ғой жаңағы? Абдыраштың полотенцесін орап алған ғой, жасыл киім. Қызғанып тұрғаны ма? Мынау кофтасы. Ладно, әйтеуір жасыл дедік те, келесі бізде Аярудың Бұл Абдыраштың футболкасы. Шалбары. Мынау жасыл не? Сумка. Кішкентай мынадай әдемі сумкасы бар еще. Давайте, бұл сіздерде қандай жасыл киім. Жасыл киім осындай қалды. Қазір енді қызыл. Енді келесі тапсырма қызыл. Ал енді достар, бірге қызылды көретін болайық. Давай, кеттік қызылды көреміз. Достар, бізде қазір енді соңғы тапсырма бірінші сары болды, содан кейін жасыл болды, содан кейін соңғысы қызыл болайын деп тұр ғой. Енді біздің қызыл формамыздағы балдарды шақырамыз ортаға. Вау, қандай красота! Вот бізде қызыл киім көп екен, оказывается, сары мен жасыл ондай қатты көп емес. Осындай бантиктарға салмадыңдар ма? Бантиктарды қолымызға тағып алдық. Ал Үмітайдың образын көрсетіңдерші. Жасыл жемпірі мен мынандай юбкасы бар. Ал сіздердікі жылтырақ. Бізде бұл Кәусар мен Аярудың биге киген киімдері болады. Қызыл десе өте қатты қуанып кетеді. Себебі осы киімді киейін деп тұрған екен ғой, да? Достар, міне қараңыздар, бізде осындай егіз болып шығамыз дегендерің сол ма? Олай болса сізге қайсы форма ұнады? Достар, комментарияға жазып кетеміз. Және лайк басып кетеміз. Біздің парақшаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Пока. Үмітай кішкене енді ауып қалса да
Сонда да бірақ ойынға енді қатысып жатыр қызыл түс. Үмітайға бізде қатты ұнайды өзіне Үмітайдың. Достар, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі видеоларда да кездескенше сау, саламат болыңыздар.